Бұл кішкентай тіршілік иелері құмырсқалар. Сонау динозаврлар заманына бастап өмір сүреді. 130 миллион жыл бұрын пайда болған. Бүгін құмырсқаларға зерттеу жүргіземіз. Еңбекқор жәндіктер көбіне топтасып өмір сүреді. Арнай илеу жасап, әр қайсы өзінің қызметін атқарады. Аналық, аталық, жауынгер және жұмысшы құмырсқалар болып бөлінеді. Денесі бас, көкірек құрсақтан тұрады. Ал оны эксоскелетон деген жұқа шыны қабаты қоршап тұратынын ғалымдар дәлелдеген. Бүгінде құмырсқаны үйде өсіру ерекше хобби түріне айналған. Көктемнің алғашқы айларында әр жерге ұя салатын жәндіктерді жинап, оларды күтіп баптайтын арнайы мирмикипер мамандары да бар. Осындай маманның бірі Әлішер Османов. Ол 12 жасынан бастап үйінде құмырсқа өсірумен айналысып, тіпті табыс табады. Бұл іске деген қызығушылық әлеуметтік желідегі түрлі видеоларды көруден басталды. Оған қоса өзімді түрлі салада сынап көргім келді. Осылайша көктем шыға салысымен саябақтан аналық құмырсқаны ұстап, өсіріп көрдім. Бүгінге дейін бұл жәндіктің 300-ден астам түрімен танысып, оның 20-ға жуығын көбейтумен айналсам. Ал біздің елде кездеспейтін экзотикалық құмырсқаларды көбіне Ресей, Таиланд, Қытайдан алдырам. Құмырсқалар тобын жинақтау аса қиындық тудырмайды. Бастысы, көбеюіне қолайлы орта қалыптастырса болғаны. Аналық құмырсқаны ұстаған соң, шыны түтікке салып, аузын ылғал мақтамен жабады. Күн көз аса түспейтін жерге орналастырып, дәнді дақылдар және қант шырынымен тамақтандырады. Шыныда өсіп дамыған құмырсқа колониясын формикариге ауыстырады. Құмырсқалардың иіс сезу қабілеті өте жақсы дамыған. Бөлінетін иістер мен феромондарды құлақтары арқылы сезіп, бір-біріне белгі береді. Олардың бір колониясының бағасы 5000 теңге тұрады. Ал шетелден әкелінген құмырсқалардың құны 200 000 теңгеден асып жығылады. Құмырсқалар тіршілігін мектеп оқушыларына таныстырып, арнайы көрме ұйымдастыруды Әлішер көптен бер қолға алыпты. Мақсат – жеткіншектердің ғылыми жобаларына қолдау білдіріп, өз тәжірибесімен бөлісу. Кейін мен соңғы 6 жыл бойы осы салаға толығымен кіріп, оларды зерттеп, ғылыми жобалар жасай бастадым. Мектептегі өз жобамды қорғаймын. Бұл жоба құмырсқалардың этологиясы жайлы болады, демек олардың өзара әрекеттесуі мен арақатынастарын зерттеймін. Әлішердің кеңестеріне жүгініп, жасап келемін. Әлішер де белсенді атсалысып отырады, оның көмегі біздің жобамыздың алға жылжуына көп әсер етті. Бұл іспен кез келген адам айналысып көруі керек. Тек құмырсқа болуы міндетті емес. Кішкентай жәндіктерді өсіру жүйке жасушаларының жаңа ақпаратты қабылдауын жеңілдетіп, мидың ойлау жұмысын жақсартуға көмектеседі. Мысалы, мен құмырсқалардың латын тіліндегі 100 деген ғылыми атауларын жатқа білем. Яғни, мен өзіме ешқандай ауыр салмақ түсірместен күнде көріп, бақылап жүрген құмырсқалар туралы мәліметтерді жеңілесте сақтаймын. Мұндай қызықты ойын форматы балалардың моторикасын дамытып, жауапкершілігін арттыра түседі. Әлішер Османов кішкентай тіршілік иелеріне қамқорлық көрсету арқылы жеткіншектерді табиғатты аялауға, қоршаған ортаға құрметпен қарауға баулып жүр. Бұл әрине мақтауға тұрарлық іс.